Шықпалы қараушылар етенде қамша шерке шөкімет телерадио кампанияның оғай бөлігі. Береміз. Қарашай Шеркеш Республикан мұсылман управлениясының 10-шы съезді ұзды. Қарашай Шеркеш Республиканың сыйлы журналисті Светлана Борисовна Шембек Переславцева дүнияда антайды. Новай районда «Тыры классика» деп аталған конкурсының бірінші дәрежесі өтті. Қарашай Шеркеш Республиканың мұсылман управлениясының 10-шы съезінде бір тілден Республиканың мұсылманлар управлениядың муфти етіп, яны Исмаил Хаджи Бердиев сайланды. Бойыл амалама онлайн кепте ұзды. Бойыл бек ауыр еді, ама болғаны үшін дын құлықшылары өз әрекетін тоқтатпағанлар. Қарашай Шеркеш Республиканың мұсылманлар управлениясының 10-шы съезінде президиум муфти М ревизионлық комиссия сайланды. Иылғанларды М онлайн кепте қатынасатанларды правительствадың башысының орынбасары Хызыр Чекуев қошлады. Ямағат арасында намыс нызамды тербиялауда діншілік икон орынды тұтады, деді ол өз сөзінде. Духовным управлением проделана огромная работа по возрождению ценностей традиционного ислама и укреплению духовности в нашей республике. Во многом, благодаря созидательной и мудрой позиции духовенства, в Карачаевичке сложилось добрые и конструктивные отношения между исламом и православием, основанные на принципах взаимного уважения. Это имеет очень большое значение для сохранения мира и стабильности в современном обществе. Съездтің қолығында онлайн кепте еті майдан қатынасты. Муфти Исмаил Хаджи Бердиев Қарашай Шеркеш Республикадың дын управлениесінің соңғы 5 йылық әрекет ақында хабарлады. Республикада яңы мештілер құрыладылыр. Ескі мештілердің көбісі тар емкоп әдемлерді сыйыстыр алмайды. Сол сорауды шешу бойынша іс тоқтатылмайды. Сонымен біргесіне муфти Ясиауқады дын яқтан білімлендіру әм тербиялау бойынша номай құлық юргістілеті анақында хабарлады. Хвала Аллаху, находятся меценаты и благотворители, которые помогают в строительстве домов Аллаха. При поддержке главы республики Рашида Борисовича Темредова строится соборная мечеть в городе Черкесске. Первый этаж готов, уже там более 1000 человек помещается. Он обещал, что вот через год, к 1 марта, все закончим и откроем эту мечеть. Бір тілден Республикадың мұсылманлар управлениядың муфти етіп, яны Исмаил Хаджи Бердиев сайланды. Вот на будущее что будем делать? То же самое. Здесь не такое место, где придумывать что-то новое. Нам всем надо исполнять все то, что ниспослано от Всевышнего Аллаха. Если мы это будем делать успешно, у нас все будет хорошо. Дай Аллах, чтобы в нашей республике был всегда мир и спокойствие. Рабет Кокова, Алихан Лепшоков, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Бұл күндерде бізге тағы да бір қатты хабар келді. Қарашай Шеркеш үкімет телевидениенің негізінде тұрған белгілі тележурналист әм жазушы Светлана Борисовна Шендрик Переславцева дүниядан тайды. Қараңыз біздің корреспондент Фарида Сидахметова репортажын. 1993 жылда біздің республикада Қарашай Шеркеш үкімет телерадио компаниясы ашылды. Оның бірінші бас редакторы болып Светлана Борисовна Шендрик келді. Ама онан да ерте ол Пятигорск край телестудияда біздің әуелгі автоном областіміз бойынша өз корреспонденті болған, ем біздің ерттің сыйлы әдемлері ақында Ставрополь крайында яшайтан халыққа хабарлаған. 28 жылдың бойынша Светлана Шендрик біздің телерадио компанияды аяқ үстіне салған. Көплеген міллет журналистлерді телевидениедің еңіл болмаған ұсталығына үйреткен, езілген әдемлер ақында жоғары сапатлы телеочерклер ясаған. Әрбір геройының еңді ярасықлы қасиетлерін тауып, олардың бай ішкі дүниясын көрсетіп білген. Біздің республикада оның атын білмеген, сыпатын танымаған әдем еш болмас. Сегодня мы прощаемся с замечательным журналистом и светлым человеком. Большую часть трудовой деятельности Светлана Борисовна посвятила служению Карачаево-Черкесской республики. Вся ее жизнь была связана с телевидением, которому она отдала более 50 лет.
Ее вклад в становление и развитие республиканской тележурналистики неоценим. Многие коллеги, молодые не только, учились у нее и нередко пользовались ее советами и помощью. Светлана Борисовна воспитала не одно поколение журналистов, профессионалов своего дела. Язушылық әрекетінде де Светлана Шендрик Переславцева өз оқушысын тапқан. Россиядың язушылар ағзасы болған. Оның қара сөзбен язылған кітаплері әзір киносценарийлер. Не десе, оның бірінші кеспісінде тапқан ұсталығы язушыдың өнерінде дірек болған. Үш ел артта Светлана Борисовнаның 70 елік мерекесін Саулай Республикада кең белгіледілер. Ол заманда бұл ақылбалық ем ярасықлы әдем, журналистлердің ұстасы бізім арамыздан солай да ерте таяр деп еш біреуді ойламан еді. Бізім республикада да, ем оның тысында да болған сыйлы тележурналистлер Светлана Борисовна олардың бірінші оқытушылары болған ақында айтадылар. Бек қиын сөйлі айтпаға, мұны сөйлі көтірімізді елаймыз. Елаймыз неге десе Светлана Борисовна Шендрикпен. Сен де Фарида, мен де көп ел құлық өткеміз. Мені журналист еткен о Светлана Борисовна. Мен мені сөйлеуші он манбек тар байланысты тұтатаным. Телефон мен тел соғып сорасам Светлана Борисовна, мені нерді қайтып әттейм, деп әттейм, қайтып әттейм. Омаға баслағатлар, омаға айтаттан еді. Мені деп әтсен алтынай ару ойлағы, деп әтсен ару ойлағы деп. Мені сөйлі құлықта да мен оның оннан үйренген затларымды қолланамын. Бек қиын сөйле айтпаға Светлана Борисовна жоқ. Міне бізім Қарашай Шеркеш телевидениеде біз оның атымен, оның бетімен, оның сөзімен, оның дауазымен көреміз құру. Міне сөйле орысша айтқанда осиротело телевидение, осиротело журналистика Карачаева Черкесии. Міне айтпаға болақ өксіз болып қалдық. Өксіз болып қалды телевидение, өксіз болып қалдылар журналистлер Қарашай Шеркеш республикан, өксіз болып қалдық біз оның оқушылары. Ятқан ері, ятақ мұны ері енетлі болсын. Біз Светлана Борисовна әр заманда да есімізді дайымды тұрғыстақ біз, ем мұтяқтымыз. Светлана Борисовна өкінішілі дүниядан тайса да, оның ісім бізім бүгінгі тележурналистеріміз бардырадылар. Оның программалары болса, Қарашай Шеркеш телерадиокомпаниядың алтын фондына кіргенлер. Фарида Сидахметова, Расул Бердиев, соң хабарлар. Тыры классика деп аталынған Саулай Россиялық конкурс әдетінше ел сайын язылықта озады. Ноғай районының оқушылары оның бірінші дәрежелерінде қатынастылар. Егер былтыр бұл конкурс ұлы аталық қауғада еңудің 75 елық мерекесіне бағысланған болса, бұл оқытушылар мен оқушылар темаларды өзлері сайланылар. Ама олардың сайлаулары бек терен мәнерлі асарлар, тек орыс язушылар туы, тысқыралардың классикасы да бар. Бұл асарлар бөтінді өксіз балалардың ішкі дүниясын ашқылайдылар. Ұлы аталық қауғада язылған хатлар, ескерулер боладылар. Бұл сынасуда түрлі ясыларында оқушылар тек асардың түп мәнесін еткеріп қалмай, өзлерінің артистік зейінлерінде көрсеттілер. Сколько разговоров о помощи детям, только нас все больше и больше. Говорят одно, а делают другое. Вот на что способны это ваше общество. Живут по еще худшим законам, чем мы. Балаларды, оларды әзірлеген оқытушыларды бұл конкурсқа икун көңілерін ем еріклерін салып әзірленгенлер. Бірнеше ерде түрішілер көз ясыларын ясырмайдыңладылар. Елбетті бірер ерлерді яңылысыларды болдылар, ама қатынасушылардың белгілері тек 1-2 балға басқаланадылар. Орта белгілері 23-25 балдан кем туыл. Я мужчина, солдат, что вокруг люди, множество людей. И сквозь грохот колес, сквозь бьющий в глаза ветер, закричал: «Мамочка! Мамочка!» Но она уже не слышала. Төрешілер бір дауыстан үш ең игі қатынасушыды сайладылар. Олар Икон Халық ауыл орта мектебінің оқушылары Муслим Баракаев, ем Саида Жымакулова, ем Еркін Шахар поселогының орта мектебінің оқушысы Алена Кацебина. Үш бірінші орыннан бұл балалар бізім Ноғай районды республикалық дережеде яқлай-яқлар.
Қалғанларға болса, конкурста қатынасқанлар үшін сыйлы грамоталар берілділер. Елбетті қатынасушылардың көңілерін аулар үшін төрешілер оларға бек көп елі сөзілер айттылар. Оқытушыларға да, ата-аналарға да икон разылығын білдірділер. Не десе, бұл балалар әр яқтан да өз зейінлерін, терен білімлерін көрсетеділер. Еркін Шахар орта мектебінің ноғай тілден оқытушысы Радима Борисовна Канглиева республикалық конкурста төреші болып бірнеше ел отырады. Им оның ойына көрі, біздің балалардың алдында қаты сынас тұр. Не десе, басқа районлардан да бек күшлі балалар келеділер. Радима Борисовна, мені сіз жүрейдің қатынасушысы. Бүгінгі балаларды қарадыңыз, тыңладық бірге. Не зат сізге ярады, не зат әлді біздің балаларға етіспейді. Қайды, недің үстінде құлық етпе әлді керек? Балалар, бүгінгі балалар, мені бүгін қатынасқан. Мағдесі бек ару айтқанлар. Ар кімеде өзінің оқытушысы, үйді әйелінде абасы, атасы бірге ярдамыласып, бірге үйрінгіндер, келгеннер. Не қайыр, ар бірдей язылған асырды, ар бала өзінші айтқан. Біреу ішінен ай алып, оны аңылап, өзі сондағы, яшауын өзінші көргістікен. Ар бір бала геройды өзінші айтқан. Біреу анетіп көреді, біреу бұлай көреді. Сонан сеуіп, ана елға көре, ана елда да болған сол конкурс, онаға да көре, на ел бек ару болған деп санаймын. Бек ару болған деп санаймын. Үш ең ару балады сайлап, республикаға ергеміз. Муслим Баракаев бүгінде шынты тұрған артист, оның оқыған асары төрешілерді елаттырды. Ол бұ дережеде ең-еңіне еш бір шекте йоқ еді. Муслим, сен бірінші керек қатнасасы ма бұл конкурста? Не затса ярады мұны бүгінгі амаламады? Мен неше бір керем ұжы на конкурста участвовать етемен. Қатнасамын. Көп сәт ярайды. Бүгін ма ярады, балар бек ару асыр болып кейінеді. Бұйлі конкуренті хороши. Ярады, енді как организовали. Мен өзімнің текстімді сайлағаман, неге десен, бек адемнің жүрегіне тие таған, манесі икон, адемлерге еткерме қиын, соң үшін қиынлығынды еткерме шалысқаман. Ең үшілерді құтылап, біз оларға конкурсының республикалық дережесінде де етімісілер ерайымыз. Фарида Сидахметова, Мұхамед Ашыбоков, соң қабарлар. Сөйлеп олса, бүгінгі күн алақында қысқа білдіру. Науруз айының 22-сінде Қараша Шеркеш Республикада күн бұлтты. Шеркес қаласында кеше 2 градус, күндіз ауа 6-7-ге дейін. Ноғай районында бұлтты, ямғыр, кеше ауа 1 градус, күндіз 3-4. Весна будет чудесной! С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Весна будет чудесной! С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Биберленд. Миру сыр. Долгожданное открытие Кисловодского цирка с 13 марта. Московский цирк Никулина представляет грандиозное цирковое шоу династии Богдасаровых «Планета 13». Срочно! Продается офисно-гостинично-развлекательный комплекс в городе Новоалександровск Ставропольского края. Гостиница, ресторан, бильярд, летнее кафе, теплица, две автомойки и банный комплекс. Требуется специалист по работе в сфере коммуникации на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый и широким кругозором,
Ждем ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. Қарашай Шеркеш үкімет телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі кастинг қозғарады. Телевидениеге ноғай тілін игі білген ведущий әм журналист іске алынаяқ. Тол хабарды төміндегі номер арқалы тел соғып білмеге болас. Уважаемые налогоплательщики! Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике уведомляет, что на территории Российской Федерации организации и индивидуальные предприниматели обязаны применять контрольно-кассовую технику. При расчете пользователь обязан выдавать кассовый чек или бланк строгой отчетности на бумаге или в электронной форме по требованию покупателя. За нарушение законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники предусмотрена административная ответственность от 10 тысяч рублей до дисквалификации. Подробнее на сайте Федеральной налоговой службы России www.nalog.ru. Перенестись во времени просто. Никогда прежде музей не был таким реальным. Здесь начинают чаще биться сердца. Здесь мурашки по коже. Здесь понимаешь истинную цену жизни. Пройди этот путь. Проживи это время. Музей Победы. Экспозиция «Подвиг народа». Қарашай Шеркеш үкімет телерадиокомпаниядың ноғай бөлігі кастинг қозғарады. Телевидениеге ноғай тілін игі білген ведущий әм журналист іске алынаяқ. Тол хабарды төміндегі номер арқалы тел соғып білмеге болас. Россия Федерациясының маданиятының сыйлы құлықшысы Асият Еслемесова Кохова маданият тармағында зенлі адем деп танылған. Қарашай Шеркеш өнершілік училищесінде оның қолынан баленші белгілі маданият құлықшылар тербияланғанлар. Қысқай ақылдың іс әрекеті бойынша Аримат Матакаеваның сюжетінде. Асият Еслемесова Кохова, Россия Федерациясының маданиятының сыйлы құлықшысы Айтулы Собинов атлы консерваториядың выпускнигі Салай Яшауын маданиятпен байланыстырып келді. Қарашай Шеркеш өнершілік училищесінде оның қолынан көплеген белгілі маданият тармағының әрекетшілері шыққандар. Асият Яхияқызы Еслемесова юртымыздың көплеген зегені балаларына алимет сыхырлы саз дүниесінің қапысын ашты. Атам бомбам болса, мен мына ұлықты ойлақтым. Ол сөйтіп бір ару ерлайды анеді. Онда өзі міне заңырап, оны міне қайдан білейін бір застолье не болса, қайдан білейін манерде бір ұтуған бұлайда бір той болатыр неді. Кәретіп шақырат анеді міне отырған ермен тұрбайым. Әше. Енді түспей керек, мен школдан соң түскім келеді. Анам көтірі елайды, прямо көз жасыларыман нетіп елайды. Сен музыкальный училище барсаң, мен көтірі сен көтірді ойтақпан ұжы деп. А қардашым, икон қардашым, ол айтады, Марви, біз оларды алдармыз деп. Ер, мен сен әкетейім деп. Мен кенеде көтірі пастаянна оларға алдамай нетпей тұрған адам кетпей қорқаман, қайтып алды яқпан деп. Сонымен қарасақ папа келатыр. Қолында ол пчөйіні көйнетсе деп қолына бір шыбықтай бір ши алып, сонымен деп келет анеді, қайды батпақта болсын, на аяқ киімдерін елір тап
таза болып үйрет таныды. Біз күтір әлемет сиыра жібеті таныды. Как это можно дейінді? Аше. Соман ке. А мен кеттім сразу шауып үйдің артына. Нау қайда кетті деп. Мем сүйер қызым қайда кетті де нау деп. Аше. Әкелділер айттық сүйтіп парек боламыз. Ва мен сен өзім әкетіп отырттырман онда деді. Етімісілі әрекеті үшін 2012 жылда Россия Федерациясының президентінің тоқтасына көре Асият Яхия қызына Россия Федерациясының сыйлы құлықшысы деген үрметлі ат берілді. Өкметлік дәрежелер, мақтаулар құлық еткен ерінде үрметлер тапқаны үшін ең бәлі сауға болып Асият Еслемесова Кохова халқының тұқымының берген басы болады. Сөйлігі заманда пандемияман байланыста сыйлы оқытушы көбісінше әлде үйде құлық өтеді. Студентлер оның дерістерін сақылайдылар. Неге десең, олар әрдайым қызықлы болып озып, әлемет саз дүниясыман тар байланыстыра вереділер. Алимат Матакаева, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Ауылден оғайлар әскерші халық болған себепілі ер кісінің міллет киімінің айырылғысыз кесегі әскер сауыты болған. Яй, оқ, қылыш, балта, сүңгі, туылғы, пышақ. Ноғай пышақлардың түрлері ақында Мамитеке журналдың редакторы Асан Найманов, Дағыстан Республикасының Ноғай районының сыйлы яшаушысы, қол ұстасы Аджимуса Батыргазиев пен Расып хабарласты. Күн яқшы болсын, Аджимуса Алимпашаевич. Міне бүгін сізге қонаққа келіп тұрмыз. Айтып өзіңізді, біз бірнеше жыл артта естігенбіз, сіз Ноғай пышақлары әзірлейді. Сөйткен жаманда неше жыл болады сіз пышақларыман кәрлейті алы әзірлеумен? 12 жаста жаманда бірінші пышақты өткенмін. Бірінші пышақты 12 жасында өткенсіз? Да, соңбай ұшын пышақ өткенмін 98-ші жылы. 98-ші жылы. Аха. Міне пышақ жасауыман әйелде, яда қардаш қауымда, тұқымда кәрлейін адамыр бар ма? Неге себепті жасауда сізге пышақлар әзірлеумен кәрлеумен? Yok adı. Bu kanda ne? Kanımda vardı o. Ablayı tuğumda yok burada bir oğlu yetimdir. Her adamın kanında bunun zamanını bırakır. Aşe, elbette köp ömürlük tarihi olan Ноғай халқымызда ömür boyu atlılarımız, yigitlerimiz, batırlarımız қынларында өз пышақларыма ергендер. Көшпелі халық болған, сөйткенде ол зат дұрыс айтасын халқымыздың қанында қалған. Мен бек сүйінемен бүгінгінде, Аджимуса, сен халқымыздың ең де бұрынғы сол пышақларды жасау әдетлерін жандандырып баратырсың. Өсіп баратырған жасауға саға қарап үйге көрім ала ма? Мен бір заманда етектім. Ясыларды жинап, үлітектім. Әзіліп тұрмын ол затқа баратты да. Йорықтай бажалмайды, тек тауды еріп, кеділерді, ясыларды үлігіп бет арқысып, қатамызды... Қызықсындырма. Да, көбісі арманды, есіменді, сесіменді, көрісі неске деймін, жәлігіп бет ауыларды. Сол үшін біраз ояқтанда қиналу керек, моральны олармын. Таңлар бұлсын әлі бұзын интервьюді көріп әттіп, балылар тартындылар, тартындылар. Аджимуса айтып осыда, сен неше түрлі әм қайда пышақлар әзірлейсінді? Ой, түрлісі көп. Но основной бұлай етігін Алла білсі ұзы қолайларын жатып кеттекпен, бізді Ноғай пышақлар. Пышақ, қынрақ, алдаспан, әй, не де бар, бебіт. Мұна бебітті Ноғай пышақ. Бебіт? Бебіт. Қисық кама. Қисық кама. Кама, ну, стандартный дустым, а қисық кама бебут то это дух. А мне мырза пышақлар әзірлейсің ме? Мырзалардың? Мырзалардың пышақларын. Әзірлеймін. Өткен пышақларым да бар. Бір сүрелдіктерін көрсетемін алып. Машалла, машалла. Яс суретші Амина Карасова яңғыларда май бояқларман ясап басылаған әмезінің бірінші етімісілерін тапқан. Амина мамызым корреспондент Фарида Сидахметова елғысқан.
Амина Карасова сөлі 8-ші класта оқиды. Ол мектепке 5 ясында келген. Емсосы заманнан алып, белгілі суретші емісінші Кошалы Зарманбетов үргістетан суретлеу дерістерге ереді. Кошалы Таңатарылы копиялардан бербетін балаларды живописпен қызықсындырмаға ниетлеген еді. Еміні Амина бұл оның ниетін ақлап май бояқларман ясап баслаған. Аминаның анасы Светлана Мурадасиловна өзі оқтушы, ем баласының суретлеме сүйгенін әрі яқтанда демеулейді. Светлана Мурадасиловна, мұны сізің қызыңыз бек зейінлі бала. Мұны неші ясынан, қай заман о суретлеп баслады? Қайдан көрдіңіз сіз оның суретлеме сүйгенін? Так, Амина 6 ясына толғаннан бертілі бек суретлемеге сүйеді. Бұл заманында отырып, түрлі суретлер ясамаға сүйеді. Кошалы Таңатаровичтің суретлеу кружогына 5 ясынан баслап келеді. Ем онаға бек ярайды мына кружокта. Кошалы Таңатарович білмеген затын аңлатады Аминаға. Көп түрлі қайтып есаплап үйретеді оны түрлі затларға. Ем Амина Кошалы Таңатарович әрбір баладың жүрегіне ашқышын тауып біледі. Ол сүйеді онымен келіп хабарласпағады, тұрып келіп хабарласыпты кетеді аған Амина бірге. Ем міне үйде көп отырған заманлар болды бізде март айында. Сол заманда Амина көп түрлі суретлер ясады. Өзінің суретлерінде Амина яшаудың түрлі айқасларын көрсетеді, яшаудың дүниядың ярасықлы суретлерін ясаған көп өзінің дұрбатларында. Кошалы Зарманбетов бұл мектепте 10 жылдан артық заманды суретлеу дәрістерін жүргізеді. Аминаның қызықсынуын сезіп, ол қызға айрым заманын бағыслайды. Кошалы Таңатарович, мына Амина сізге 5 жасынан алып келеді. Сол жылдардың ішінде қандай түрленістер сезіледі оның қолында? Ну, бірінші бала аяғынан айтам, менде өзі өседі. Емі өскеннен бері дағы да өзін өнерін көрсетеді яңы-яңыдан. Мен әлгі деймді айтып болмайым, таңыла қайды құлық етек Амина. Ол мен мұқайатты сүйіндіреді. Сонда балардың ойларымызды көп болсын, көп құлықлары етсіндер. О, баспақтан да ясамаға сүйеді, пластилин де ясамаға сүйеді, суреттер де ясайды, бояқларман да ясайды әлі. Ем атасына мамасына сау ол айтқым келеді, негесе бізге озаттар сатып алмаса балары қиын болады. Олар баға болғанда балар оны сенімлік етіп алады, біледі оны бос ясамаға керек, әрі суреттер етпейік. Халқымызға бағысталған, халқымыздың өнеріне бағысталған, тарихымызға бағысталған құлықтарды етеді. Сол жағынан Аминаны бек сүйемін. Үйді бір жанында школда, сол үшін әрі болғанда ойлаймын, негізі тез келеді, арғанда тез қайтады. Жазда мұқаятты сүйіндірді, онлайн болған заманда мен телефонмен соғып айтамын, не тиятырсың деп. Сентябрь келген заманда көп құлықларым көрсеткенде мұқаятты соқландым, негізі сонда бала тұрып өзі үйді біледі, не үшін заман дей бермерек, заман дей бермейді, әнімені ойынларға, телефонды ойнама, етеді суреттер. Сояны бек әрі бек сүйінім, сонда оқушылар менде көп болсын. Бізде сентябрь айда болды конкурс, шетелден бағыстанған, онда бәр болған елдерден қатынасады, бар профессионалар болады, басқа суретшілер болады, балалар болады, школы оқығандар болады. Амина онда қатынасты өзінің суретімен, ол екінші дәрежелі де алды. Сол үшін мен мақтанамын. Басқа балаларға да дағы да бір диплом бар бізде, орынды берекім. Сол үшін біз әр жылда өсеміз, көрсетеміз, өзіміз кету, басқа адамдарға да бізде сондай талаплы адамдар бар. Амина ұқсағандай қыздар. Қыздың ясаған асарлары оның ішкі дүниесін көрсетеділер. Ол әлді кішкей болса да, оның ұсталығы елден елге өсіп, беркіп барар деп сенеміз. Амина, сен 5 ясынан алып суретлейсің. Сен бүтінді не затпан ясамаға сүйесің? Мен суретті бояқлармен ясамаға сүйемін. Аминадың алдында икон өнершілік жол бар. Егер ол шынты суретші болмаса да, оның ішкі дүниесі ярасықлықпен байланысқан. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Балы қараушылар, білдіру бөлігі осы өз қолығын бітірді. Мен босым сізден келейік күйма дейм амалласамын, біз айтқандай көргіскенде игі хабарларыңыз көп болсындар. Яқшылықпан қалыңыз.